Армысыздар, қадырлы көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар. Студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Шаң тозаң мен күл араласқан ласауымен тыныстап шаршаған Өтеген Батыр кентінің тұрғындары бас көтерді. Ауа-райы құбылып жел соқса болды, күл қоқыстан көтерілген шаң тозаңнан демалу мүмкін еместігін айтады. Айналаны ластағандар кімдер? Жауаптылар не дейді? Сәлден соң ұлағат арғынның сюжетінде. Алматыда санитарлық талаптарды сақтамаған бірнеше кәсіпкерлік нысан анықталды. Ережені елемегендер келушілерге қор-қор ұсынған. Бұл туралы сәлден соң мен Мерей Қанапьянов айтып берем. Әлемде соңғы екі аптада коронавирусқа шалдыққандар саны 30%-ға өсіп, карантин шаралары күшейтілуде. Елімізде эпидемиологиялық ахуал қандай? Алматының Медеу ауданында жерге көмілген қару-жарақ пен оқ-дәрілер табылды. Бұл туралы қалалық полиция департаменті мәлімдеді. Экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасы мен ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің қызметкерлері бірлесе отырып жүргізген жедел тексеріс нәтижесінде Сахариев көшесінің маңындағы ағаштардың арасынан ақ қапшық табылған. Оның ішінен 12 калибрлі 2 мылтық, Макаров пен травматикалық тапанша, 5 граната мен 13 оқ және рация шыққан. Тәркіленген заттардың барлығы сараптамаға жіберілді. Қызылордада жауапкершілігі шектеулі серіктестік 370 миллион теңгеге жалған шот фактуралар жазып беріп отырған. Қаржылық мониторинг агенттігінің облыстық департаменті бірнеше заңды тұлғалар мен заңсыз мәмілелер жасап, 2018-2021 жылдар аралығында жалған шот фактуралар жазумен айналысқан компания әрекет нәшкереледі. Бұл құжаттарда көптеген кәсіпкерлік нысандары салықтан жалтару үшін әртүрлі тауарларға есеп айырысқан. Қызылорда облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті төленбеген салық түрінде барлығы 118 миллион теңге көлемінде мемлекетке залал келтіргенін көрсетті. Сот үкімімен серіктестік басшысы Ізбасар Айбек кінәлі деп танылып, 6 ай мерзімге бас бостандығын шектеу жазасы тағайындалды. Қазақстанда коронавирус инфекциясына шалдыққандар саны көбейіп барады. Соңғы тәулікте ел бойынша тағы 334 адам COVID-19 вирусын жұқтырды. Қазір 2001 науқас ем қабылдап жатыр. Сырқаттанғандар арасында 15 пациенттің жағдайы ауыр. Әзірге өкпені жасанды желдету аппаратына қосылғандар жоқ. Вирустың өршуі көптеген шет мемлекеттерде де байқалған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдеуінше, екі аптада әлемде індетті жұқтыру дерегі 30%-ға өсіпті. Ал Үндістанда жаңа штамм анықталып, қазір зерттеу жүргізіліп жатыр екен. Сондықтан мамандар екпенің күшейткіш мөлшерін алуды жалғастыру қажеттігін алға тартып отыр. Аптап ыстықта шаң тозаң жұтып отырмыз. Осылай деп Іле ауданы Өтеген Батыр кентінің тұрғындары арнамызға хабарласып мұң шақты. Ауыл маңына төгілген өндірістік қалдықтардан зәрезап болған жұрт күл қоқыстың қолқаны қабатын иісі тағы бар дейді. Тұрғындардың жанайғайын әріптесім ұлағат арғын тыңдап келді. Керімқыз Әлімханова Өтеген Батыр кентінде 15 жылдан бері тұрады. Ауыл маңына төгілген қоқыс үйінен 10 метр ғана жерде екен. Жел тұрып ауа-райы құбылса, баспанам түгелдей шаң тозаң болып күлге толады дейді. Ыстықта есік тереземізді ашудан қалдық деп отыр. Күл жегізіп отыр бізге. И бізге моральный шок төлесін, сүт айран берсін бізге. Қаншалықты қиын енді бұл? Өте қиын, айтып жеткіз амайым. Ана балдар үйін табамай қалды ғой. Жылда көктемде қайталайды, қақырас адам әлсіз уақытта жүрмей, өзіміз әрең жүріп жүрген кезде осы күл жұтамыз ғой. Мектептен қайтқан балаларда күлмен топыраққа көміліп келеді екен. Таза ауа мен тыныстауы мұңға айналған жұртшылық бұған дейін жергілікті билікке сан мәрте шағымданды, бірақ еш нәтиже жоқ дейді. Вообще никто выйти не можем. Ауылда жел көтерілсе, шаң топырақтан көрші тұрған үй көрінбей кетеді. Бұл жыл сайын қайталанады. Салдарынан түрлі инфекциялық ауруға шалдыққан тұрғындар бар осында. Қолдан ауру тауып отырмыз. Тұрғындардың айтуынша, жақын маңдағы өндіріс ошағы бастапқыда сыртқа тек күл шығаратын. Көпшіліктің жанайқайынан кейін олар күлдің бетін топырақпен көметін болған. Енді күлмен бірге топырақ жұтамыз деп отыр. Ауыл тұрғындары наразылық танытқан күл қоқыс дәл осылай тау-тау болып үйіліп жатыр. Ауа-райы күрт құбылып, жел тұрса болды, мұндағы топырақ пен күл шаң-тозаң болып мына іргедегі ауылға барады. Тұрғындардың айтуынша, бұл өндірістік қоқыстардың барлығы да Іле ауданына қарасты жылу электр станциясына тиесілі екен.
Ал 3-ші жылу электр станциясы басшылығына хабарласқанымызда олар жауап беруден бас тартты. Жергілікті санитарлық эпидемиологиялық бөлім мамандары бұл жайттан хабардар екенін айтып, оның шешу жолдарын қарастырып жатқанын мәлімдеді. Іле ауданы Өтеген Батыр ауылында орналасқан Алыс Ашы қоғамының 3-ші жылу электростанциясының күл үйіндісінен шыққан шаң жайлы жарияланған бейне жазбасы бойынша ЖЭО-3-тің басшылығымен хат алмасу кезінде осы туындалған мәселені шілде айының соңында шешілетін хабарлады. Біраз жылдан бері түйіні тарқамаған мәселе бір айда шешіліп кетеді дегенге ауыл жұрты күмәнмен қарайды. Себебі тау болып үйілген күл қоқысты қысқа мерзімде шығару мүмкін емес дейді. Десе де ауыл жұрты түйткілдің түйіні тез тарқағанын қалап отыр. Ұлағат Арғын, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы. Елімізде қанша жерден қорқорға тыйым салынса да санитарлық талапты бұзатындар азаймай тұр. Соған байланысты алматылық полицейлер күн сайын кәсіпкерлік нысандарын тексеріп рейд жүргізеді. Өткен түн әріптесім Мерей Қанапьянов тәртіп сақшыларымен қоғамдық тамақтану орындарын аралап, бірнеше әкімшілік заңбұзушылықтың куәсі болды. Бізге шұғыл түрде полициядан 4 бірдей кәсіпкерлік нысанның санитарлық талаптарды бұзғаны туралы хабарлама түсті. Қазір тәртіп сақшыларымен бірлесіп, мына қоғамдық орындарды бірге аралайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бостандық ауданының тәртіп сақшылары әдегенен ақ Абай Наурызбай батыр көшелерінің қиылысындағы кәсіпкерлік нысанның жұмысын әшкереледі. Дәмхана әкімшілігі қонақтарға қорқор ұсынуға болмайтынын біле тұра санитарлық талапты ескермеген. Кейін полицейлер қоғамдық орында ластағандарға бөлік хаттама толтырып айыппұл салды. Алайда мына азамат біздің жұмысымызға кедергі жасап ұзақ уақыт дауласумен болды. Отработка болса, штраф салдыңыздар ма? Ага. Салдыңыздар ғой. Бүкіл ғойсқа қазір заведник салыстыр. Мұран, как поняли? А че, зачем мы камера? Расследуйте, Наурызбай Батыр, Абай. Сәтбаев 90 көшесі қиылысында орналасқан мына дәмханада санитарлық талаптарды елемеген. Полицейлердің айтуынша кәсіпкерлік нысандарына бір емес, бірнеше рет айыппұл салынса да олар ертеңіне жұмысын жалғастыра береді. Проводится мероприятие. Ауданда қорқорға қатысты тексеріс жұмыстары үнемі жүреді. Ереже бұзушылық анықталған жағдайда келушілерге қорқор ұсынғандар мен оны шеккендерге әкімшілік құқық бұзушылықтың 441-ші бабына сәйкес хаттама толтырылады. Жергілікті кәсіпкерлерден сұрайтынымыз санитарлық талаптарды сақтап жұмыс істеңіздер. Тексеріс нәтижесінде өткен түні қорқор ұсынған бірнеше кәсіпкерлік нысаны мен оны шеккен 8 келушінің әрқайсына 44 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Еске сала кетейік, ел бойынша қоғамдық орындарда қорқор пайдалануға мүлде тыйым салынған. Мерей Қанапьянов, Ғани Қалуов, Санжар Ерік, Алматы телеарнасы. Мектепке дейінгі ұйымдар лицензиямен ғана жұмыс істеуі керек. Аталған мәселе Аманат партиясы жанындағы білім беру және денсаулық сақтау мәселелері жөніндегі республикалық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында талқыланды. Жиынға қатысқандар жекеменшік балабақшалардың қаптап кеткенін, алайда онда материалдық техникалық база ешбір талапқа сай келмейтінін айтты. Тіпті гигиена ережелері сондай-ақ қауіпсіздік стандарттары сақталмайтындығын алға тартты. Бізде көп деген балабақшалар кез келген адам, кез келген жерден, кез келген уақытта балабақша аша береді. Және оны ешқандай мемлекеттік орган, немесе қандай да бір құзырлы орган бақыламайды екен. Сонда ар жағындағы балалардың тағдыры не болып жатыр? Ал ол ертең күні осы мемлекеттің біздің адам капиталы азаматтары. Бұл жерде бақылау әрине керек. Бұдан бөлек қоғамдық ұйымдардың басшылары жекеменшік балабақшаларды қаржыландыруда әділетсіздік барын айтты. Айта кету керек, қазір елімізде 11 мыңнан астам мектепке дейінгі ұйым жұмыс істейді. Онда шамамен 1 миллион бала тәрбиеленуде. 10 жыл ішінде бассейні, жуынатын, жатын бөлмелері бар. Балалар үшін барлық қолайлы жағдайды жасағандар жертөледе немесе пәтерде шағын орталық ашқандармен тең қаражат алады. Ал рұқсат беру құжаттарының тізімінде тек санитарлық анықтама мен балабақшаның жұмыс істеп жатқанын растайтын хабарлама болса жеткілікті. Бұл әділетсіздік. Алтайдан асқанда баламның миына қан құйылғанын білдік. Шымкенттен арнайы келген ана ұлының еміне көптен көмек сұрайды. 3 жастағы Жансерік бұған дейін бірнеше рет шетте ем қабылдап ота жасатып үлгерген. Қазір жағдайы біршама жақсы. Ал айығып кету үшін ақша мәселе болып тұр.
2019 жылы 28 апталық болып өмір есігін ашқан Жан Серік үлкендерше әңгіме айтып ән салады, жөн көрсетеді. Ақыл ойы сөйлеген сөзінде кінәрат жоқ. Анасы алғашында баланың денсаулығында ақау барын білген жоқ біз дейді. Тек сәбидің туғанына 6 айдан асқанда диагноз анықталған. Қозғалысы қиындап, қан құюға жеттігі туған. Содан бері емі де үзілмепті. Жоқ емес, нәтиже де көңіл қуантарлық. Осы балам аяққа тұрып кетсінші деп бір чудо болып қалар деймін де. Таңертең тұрған кезде. Күнде еміне апарған кезде, бассейнге апарған, күнде ЛВК-ға апарған кезде, ау, мен шаршадым, бүгін бармайықшы деп айтады. Қазір Жан Серік күн сайын түрлі жаттығулар жасап, дертімен белсенді күресіп жатыр. Баласы үшін басқаның бәрін ұмытқан ана, тамызда тағы Түркияға бару керектігін айтады. Алғашқы ота сол жақта жасалғандықтан, емді де кешенді түрде бір орталықта жүргізу керек. Айтпақшы, бұған дейінгі ауыртпалықтың бір бұрышын көтеруде көпшіліктің көмек көрсеткені бар. Бір жарым жыл бұрын ота жасарда әлеуметтік желіден жиналған қаржы бір жыртығымызға жамау болды дейді әйгерімнің өзі. 20 миллион деген енді бұлай айтқанда үлкен қаражат қой. Аллаға шүкір деп айтайын, соның 6 миллионы, шамамен 6,5 миллионға жетті, халықтан жиналды. Үлкен, өте үлкен сума. Ол кісілерге, менен ол кісілердің кім екенін де білмеймін, бірақ үлкен алғысымды айтамын ол кісілерге. Балдырғанның бал тіліне қызығып, біраз әңгіме айттық. Жан Серіктің «анамды бағам, көлік алам» деген арманы бар. Ал ол арманның жүзеге асуы, жүрегі мейірімге толған көпшіліктің көмегімен келмек. Мадина Оқас, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Алматыда КСРО және Қазақстанның халық артисі Рамазан Баповтың құрметіне мемориалдық тақта ашылды. Мемлекеттік сыйлықтың иегері Рамазан Салығұлының еліміздегі балеттің дамуына қосқан еңбегі өлшеусіз. Мегаполистің бел ортасында орналасқан үйдің қабырғасына тағылған ескерткіш белгі марқұмға деген зор ілтипат дейді көзін көргендер. Ұлтымыздың атын шығарып жүрген, бүкіл әлемге паш еткен Рамазандай ағамызға осындай арнайы ескерткіш тақта қою деген бұл бір өте игілікті іс деп ойлаймын. Сондықтан бүкіл театр ұжымы, Рамазан ағамызды білетін адамдардың бәрі, оны қазақ өнерін сыйлаған азаматтардың бәрі құтты болсын деп қуанып жатыр. Теннистен еліміздің бірінші ракеткасы Елена Рыбакина Уимблдон турнирінің ақтық кезеңіне өтті. Ол жартылай финалда осыған дейін үлкен дулығада екі мәрте топ жарған румыниялық спортшы Симона Халеппен кездесіп, екі сетте де 6-3 есебімен жеңіске жетті. Бір сағаттан астам уақытқа созылған ойында отандасымыз 5 эйс жасап, 9 брейкпойнттың 4-теуін мүлт жібермеді. Қазақстанның теннис тарихында алғаш боп финалға шыққан Елена Рыбакина ақтық кезеңде тунистік Онс Жабермен бас жүлдені сарапқа салады. Құрметті көрермен, бөлісері қызықты ақпар болса редакциямыздың 275-20-48 нөміріне хабарласыңыздар. Сондай-ақ 777-046-3033 WhatsApp желісі де іске қосылды. Құрметті көрермен, әзірге келіп түскен ақпар легі осы. Толығырақ кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтардан көріңіздер.